Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрислам Кизет. Мен бүгін ФФ-тағы бір аккаунтты ойнатам. Оның шарттары: біріншісі, тіркелу керек, бес видеоға лайк басу керек. Екіншісі, осы видеомнан барлық достарыңызға, группаға, каналға жіберіңіз керек. Кім осы шарттарды орындайды, соларға осы аккаунтты сыйға тартады. Аккаунтта өте мықты. Ол аккаунтта Келли, тағы басқа персонаждар көп. Ол аккаунтта питомецтері көп және ол аккаунттар алмаздар жеткілікті. Мен сендерді алдамаймын, конкурсқа қатысып көріңіздер. Мүмкін, именно сен осы аккаунтта ұтып алуың мүмкін. Міндетті түрде WhatsApp нөмірлеріңізді комментарияға қалдырып кетіңіздер. Сау болыңыздар, достар! Бейсенбі күні конкурстың жауабы шығады, достар.